Бүгін Қытайдың Лянь-Юнган портында орналасқан Қазақстандық логистикалық терминалдың құрылысы іске қосылды. Бұл жоба Қазақстаннан транзиттік жүктерді әлемнің түкпіріне еш кедергісіз жеткізуге мүмкіндік береді. Мәселен, Австралия мен Канада елдеріне бұрын жүк тасымалы 45 күнге созылса, енді ол 10-15 күнге дейін қысқармақ. Айтулы шараға бүгін Қытайға мемлекеттік сапармен барған Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев қатысты. Сапар аясында президент Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинмен екі жақта келіссөздер жүргізіп, бірқатар келісімдерге қол қойды. Толығырақ Шанхайдан тілшіміз Елдар Бақпаев тарқатады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев биыл Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинмен түрлі халықаралық шаралар аясында осымен 7-ші рет кездесіп отыр. Сенімді көрші, стратегиялық әріптес деп танылған аспан асты елімен жыл санап алыс-беріс артып, ынтымақтастық бекемдеуде. Азия елдері арасында көш ілгері қос елдің бұл кездесуі экономикалық көкжиекті жаңа белеске шығаратыны анық. Қос тарап басты меже 2016 жылға дейін тауар айналымды 40 миллиард долларға жеткізуді көздеуде. Қытай елі үшін қазақ басшысы қашанда мәртебелі мейман. Шанхайға арнайы ат басын бұрған қазақстандық делегацияны үйлері қызыл кілем төсеп ерекше қошеметпен қарсы алды. Экономикалық ынтымақтастық тамырын тереңдету жолындағы жүйелі қадам дипломатиялық қарым-қатынас орнаған 1992 жылдан бастап қарқынды дамуда. Қытай тарапы мен Қазақстанның мүддесі бір. Күллі әлем қаржыдан тарығып отырғанда қос саясаткердің ұстанымдары нәтижелі. Мәселен, 2013 жылы екі жақ сауда көлемі 23 миллиард долларға жуықтаған. Мәртебелі мейманға жасалған қошеметтен кейін мемлекет басшылары көп күттірмей Си Цзяо резиденциясында кеңейтілген құрамда келіссөздер өткізді. Бүгінде екі ел арасында мұнай-газ саласында 11 инвестициялық жоба іске асырылуда. Қойнауы табиғи қазбаға толы Қазақстанның тау-кен металлургиясы қай көршіні болмасын қызықтыратыны рас. Экономикалық қаржы орталығы саналған шаһарда тараптар екі жақты қатынастар мен түрлі салада ынтымақтастықты бекемдеп, халықаралық және аймақтық мәселелер бойынша пікір алмасты. Қазақстан мен Қытай елдерінің арасындағы өзара байланыс негізі экономикалық ынтымақтастық. Өздеріңіз білетіндей, былтыр қыркүйекте Астанада Назарбаев университетінің қабырғасында сіз аса маңызды тарихи дәріс оқып, Жібек жолы экономикалық белдеуін құруға бастама көтердіңіз. Қазақстан экономика, сауда, көлік, инвестиция, қаржы және мәдениет секілді салаларды қамтитын осынау ауқымды жобаны жүзеге асыру жолдарын қарастыруға белсенді қатысуға дайын. Мемлекет басшылары Сар теңіз жағалауындағы Лянь-Юнган портының құрылысына қан жүгіртіп жан бітірді. 1995 жылы жүк тасымалы үшін Лянь-Юнган қытайлық айлағын Қазақстанға пайдалануға беру туралы келісім бекіген болатын. Бұл қос елдің сауда экономикалық байланыстарын күшейте түсетіні хақ. Тауар айналымының өсуіне оң әсер ететін бастамаға бүгінде қызығушылық танытып отырғандар жетерлік. Себебі терминал өз жұмысын бастаған кезде Қазақстан оңтүстік Шығыс Азия, Австралия және Канададан келетін транзиттік жүктерді ауыстырып кеуге қол жеткізе алады. Уақытты тиімді бағалайтын елдер үшін жүк тасымалын 45 күннен 10-15 күнге дейін қысқарту оң нәтиже берері сөзсіз. Кездесу қорытындысы бойынша тараптар екі жақты құжаттарға қол қойып, алдағы атқарылар істерді пысықтады. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың іссапары аясында мемлекеттік маңызы бар бас аяғы 15 құжатқа қол қойылмақ. 1992-2013 жыл аралығында Қытай елімізге 20 миллиард доллар инвестиция тартқан. Келелі келіссөздерден кейін көне дос, тату көрші деп танитын Қытай тарапы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа қажырлы еңбек үшін Жібек жолы бейбітшілік сыйлығын табыс етті. Халықаралық қатынасты нығайту жолында төрткүл дүниеге үлгі болған мемлекет басшысының бұл тұрғыда еңбегі зор, дейді Қытай Халық Республикасының төрағасы. Елдар Бақпаев, Берік Ақтан, Жанұзақ Боранбаев, Шанхай, президент телерадио кешенінің көмегімен. Сонымен қатар елбасы Нұрсұлтан Назарбаев сапар аясында бірқатар қытайлық компания басшыларымен де кездесті. Онда 5-1 екі жақты құжатқа қол қойылды. Атап айтқанда сыртқы істер министрлері Қазақстан мен Қытайдың бірлескен декларациясына қол қойды. Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры мен Қытайлық Ситик корпорациясы ынтымақтастық туралы меморандумды рәсімдеді. Қазақстанның Даму банкі мен Қытайдың Эксим банк арасындағы келісім Шымкент мұнай өңдеу зауытын қайта жаңғырту үшін қосымша 1 миллиард доллар қаржы тартуға мүмкіндік береді. Ал Қазақстан мен Қытайдың мемлекеттік даму банктері арасындағы келісім экономиканың шикізаттық емес секторындағы бірлескен жобаларға қосымша 500 миллион доллар әкеледі. Сондай Қазмұнайгаз бен CNPC Алматы облысында Қазмұнайгаз құбырларын шығаратын зауытты салмақ. Бұл бастамаға 150 миллион доллар қаралған.